Сәлеметсіздер ме достар, сіздермен бүгін Луиза Хейдің «Жан емі исцеление души» кітабындағы аффирмациялармен бөлісетін боламын. Бұл аффирмациялар көңілді көтереді, сәттілік пен денсаулықты тартады, бай қуатты болуға көмектеседі. Аффирмацияларды күнде тыңдау керек, бір ай бойы. Сізге жайлы, қолайлы ортада. Аффирмацияларды басқа істермен біріктіре отырып тыңдасаңыз болады. Бірақ оны түсініп, сезініп, өзіңізден өткізіңіз. Мен көптеген мүмкіндіктер бар жерде өмір сүремін. Мен жүрген жерде бәрі игі, берекелі. Мен бар жақсылыққа лайықпын, және мен оны дәл қазір қабылдаймын. Мен әлемнің барлық игілігі мен молшылығына ашықпын, және оны қабылдауға дайынмын. Менің өмірім сәттілікке толы. Мен барлық жақсылыққа лайықпын, және қазір ең жақсысын қабылдаймын. Менің табысым өсіп келе жатыр. Мен өзіме өркендеуге рұқсат беремін. Мен толыққанды өмір сүремін, және өмірдің барлық маған берілген мүмкіндіктерін қабылдаймын. Мен өмір ағымында демаламын, және өмір маған қажеттінің бәрін жеңіл және оңай алуға мүмкіндік береді. Менде шексіз әл-ауқат бар, және онымен бөлісе отырып, мен одан сайын бақытты бола түсемін. Өмір әдемі, менің әлемімде бәрі тамаша. Мен әрқашан одан да жақсы игілікке барамын. Түрлі байлықтар маған тартылады. Барлығына молшылықпен барлық нәрсе жеткілікті, соның ішінде маған да. Мен өмірдің игілігін енді күткен және де күтпеген жерлерден де аламын. Мен қол тигізгеннің бәрі сәттілікке жақындайды. Менің табысым экономикалық жағдайға қарамастан үнемі өсіп келеді. Мен толығымен менің барлық таланттарым мен қабілеттерімді көрсететін жаңа қызметке дайынмын. Мен үшін жаңа есіктер үнемі ашылады. Мен әрбір тәжірибені мүмкіндікке айналдырамын. Мен ата-анамды қабылдаймын. Олар өз кезегінде мені қабылдайды және жақсы көреді. Менің барлық қарым-қатынастарым үйлесімді. Мен өткенді кешіруге дайынмын. Мен барлық көзқарастарды қабылдаймын және де оларға ашықпын. Мен үшін даму қауіпсіз. Мен қазір өз өмірімді қуанышпен және еркіндікпен басқарамын. Менде отбасымның әрбір мүшесімен тамаша, жылы, ашық, махаббатқа толы қарым-қатынас орнатылған. Мен барлық адамдардан тек жақсы тұстарын көремін, және де барлығы маған солай жауап береді. Кешіру мен босату маған күш береді. Мен ата-анамды кешіремін, білемін, олар барлық міндеттерін қолдан келгенше жақсы орындауға тырысты. Мен үшін өзіммен және отбасыммен ашық болу қауіпсіз. Мен үшін дұрыс немесе бұрыс, кінәлі деген жоқ. Мен кез келген айыптау сезімін жеңемін. Мен махаббатқа лайықпын. Мен жақсы көрем, және мені де жақсы көреді. Маған ешкім қиянат жасай алмайды. Мен өзімді жақсы көремін, құптаймын және құрметтеймін. Мен қай жерде болсам да, мен қорғаулымын, және мені жақсы көреді. Мен өміріме керемет махаббатқа толы сәттерді тартамын.
Мен өзімді толықтай қабылдаймын және ішімдегі кішкентай бөпеге әрқашан қамқор боламын. Менің серіктесім менің денеме деген махаббатымды көрсетеді. Мен өз тілектерімді қуанышпен және еркіндікпен айтамын. Махаббат маған еркін сезінуге көмектеседі. Өзіңді және басқаларды жақсы көру күн сайын оңай бола түсуде. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.